Мысалға Құрманғазының күйін ескен кезде қазақтың арқасы шымырлайтын шығар, орыстың арқасы шымырламайды. Ахмет Байтұрсынұлы мен бір сұхбатыңызды кезіктіріп қалдым. Өмірде жоқ адаммен сұхбат. Ахмет Байтұрсыновтың бір сөзі бар, менің ең қадірлейтін мақалым осы деп айтқан. Кейде бір мақал бір кітап айта алмайтын ойды айта. Ең қымбат нәрсе не? Менің анамның жапқан нанын жеп, бір әбі деген ағамыз айтып еді, қордақ жегеннен кем болған жоқ деп. Ол ореке аузыңызда тіс қамапты ғой, тіс салдырмайсыз ба деген ғой. Ей, сорың құрғыр деп. Осының өзіне зорға тамақ тауып бердім деген де. Мына қазақ азды. Қайдан мотивация аласыз? Оған бір мотивация керек қой, бір қар жауса да сөнбейді. Өмірдің өте серьезді нәрсе екенін ертерек түсінген сияқтымын. Абайдың ауылында болдым, Жидебайда болдым. Абайдың бұндай болатын себебі өзі осының барлығы бір ақысы төленетін шаруа ма? Соңғы сұрақтан қиындап тұр жатты. Ал аға, енді Абай аға дейміз. Өз сізді аға деген дұрыс па? Қалай бір отчествоңызбен айтсақ деген мырза деген ыңғайлы ма? Қалай дұрыс сізге? Аға деген дұрыс шығар, Абай аға. Жалпы енді бізде кісілік жоқ, қалай атасаңыз солай жауап бере береміз. Жақсы, жақсы. Онда Абай аға, осы Абай Қалшабек десе, енді маған бір қазақы әңгіме, қазақы болмыс дейміз бе екен, бір сондай бір қазақы мінез деген сияқты бір құндылықтар көз алдыма келеді. Осыны айтыңызшы, осы бір сіз айтып жүрген, сіз бір қаузап жүрген тақырыптар ескіріп қалған жоқ па, қалай ойлайсыз? Ескіліктің әңгімесі емес пе? Бізде жалпы мынау Мұқағали деген ақиық ақын бар ғой. Сол Мұқағалидің менің ең бірінші құлағыма сіңген әңгімесі, неменеге жетістің бала батыр, қариялар азайып бара жатыр, бірі мініп келместің кемесіне бірі күтіп әнекей жағада тұр дейді. Немесе сақалынан айналдым қарт бабалар, ұрпағыңа не айтасың арттағалар, о тірі шежірелер қалдырыңдар, қанекей нелерің бар салтқа жарар деп басталады ғой. Осы шумақтар, осы өлең бала кезде миға әбден сіңген да. Сондықтан ескі мен жаңа дегенде мен былай түсінемін. Ескіден мүлде қол үзіп кеткен адам да ұтылады, жаңадан бас тартқан қоғам да ұтылады. Сондықтан менің мақсатым ескінің салтқа жарайтын жақсылықтарын бойға сіңіру, өзінің ұрпағыма беріп кету, егер одан асып әжетке жарап жатса, халыққа да ұсыну мақсат осы. Сондықтан ескінің де ішінде естілері бар, есері бар дегендей, сол естілерін теріп бойға сіңіруге тырысамыз. Жақсы. Енді оны бір сұрап отырған себебі мынау негізі Абай аға. Бір қазір бір осындай да бір түсініктер бір қоғамда салтанат құрып тұр ғой, бір тіл туралы, болмаса бір дін дейміз бе екен, бір діл туралы, жалпы ұлт туралы, жаңағы бір елдер біз әлі сол тақырыпты айтып жүргенде бір елдер Марс қашып жатыр деген сияқты бір салыстырулар көп қой. Шынында да осылар бір кереғар ұғымдар ма? Бір елдер Марс қашып жатыр, біз әлі ұлттың әңгімесін айтып жүрміз дегендей. Мысалға қазақта бір сөз бар. Жалпы мен егер әдебиеттің шыңы не деп сұраса, поэзияның шыңы қара өлең деп айтатын едім, прозаның шыңы мақал мәтел мен тұрақ тіркестер деп айтатын едім. Өйткені қара өлеңнен асырып өлең шығару мүмкін емес менің көзқарасымда. Мұқағали да осылай айтады мысалы үшін. Және мақал мәтелдің ерекшелігі неде? Кейде бір мақал бір кітап айта алмайтын ойды айтады. Кейде бір мақал арқалап жүрген ойды, идеяны бір кітап көтер алмайды да. Сондықтан қазақта мынандай бір мақал бар, сөз бар. Заманың түлкі болса таз болып шал дейді. Ахмет Байтұрсыновтың бір сөзі бар, менің ең қадірлейтін мақалым осы деп айтқан. Заманың түлкі болса таз болып шал. Мен бұрын ойлаушы едім, бұл мақал бір құлыққа шақырып тұрған сөз деп ойлаушы едім. Егер құлыққа шақырса түлкі болды дереді ғой. Бұл жерде заманыңды түсін, таны одан да озық жүр деген ой жатыр бұл жерде. Заманның түлкі болса таз болып шалай. Таз деген ол түлкіні алатын нәрсе. Мысалға технологиядан айды айға аузын білеген жапондар шығар. Сол жапондар кешегі самурайларды қалай қадірлейді, олардың ұстаған қылышын қалай әспеттейді. Кез келген сол озған өркениеттің жағы өріне шыққан елге қарасаңыз, тарихын, тамырын ардақтайды, қатты ардақтайды. Мысалға мына Польшада, Венгрияда, Германияда осыдан 500 жыл бұрынғы, 700 жыл бұрынғы шамның мына астына қоятын темірлерге шейін сақтап қойған. Немесе осыдан 1000 жыл бұрынғы кітаптарына қандай құрметпен қарайды. Сондықтан бұл екеуі өте тығыз байланысты нәрсе. Жалпы өмір деген ол кеше, бүгін және ертеңнен тұрады ғой. Үшеуінің біреуінен бас тартқан қоғам ұтылады,
Сонтан энди журттың бәрі сол айды технологияны айтып жүрген кезде бұрынғы ескінде тамырта айтатын адамдар керек шығар. Сонтан мен бұл ұстанымды, бұл идеяны кергету деп есептемеймін өз басым. Өзі қалай ойлайсыз, бір қазақылықты сіз айтып отырған, бір сақтағаннан біз не табамыз, болмаса керісінше оны бір бұзғаннан біздің жоғалтатынымыз не өзі? Мысалға домбыраны естіген кезде қазақтың реакциясы мүлде бөлік болады да, орыстық мүлде бөлік болады. Мысалға Құрманғазының күйін естіген кезде қазақтың арқасы шымырлайтын шығар, орыстың арқасы шымырламайды. Оған балалайка керек. Сондықтан Алла Тағала ұлттарды жаратқан кезде сондай бір өмірді ғажап бір мазмұнға бөлегенде, мысалға дүние тек қана аппақ түстен тұратын болса, онда өмір қызып қалмас еді. Немесе тек қана қара түстен тұрса қалай болады? Сондықтан мен ұлттардың ерекшеліктерін түстерге ұқсатам. Қазақ мысалға қоңыр түс болса, қырғыз ақ түс деген сияқты айтыр. Әр ұлтты мен бір ұлтқа түске ұқсатам да. Енді сол түс өзінің қасиетін сақтамаса, бояудың да, сүреттің де мына табиғат мәні қашатын еді ғой. Сондықтан ойлаймын, әр ұлтқа Алла Тағала өзіне тән бір болмыс берген, ерекшелік берген. Ал енді болмыстан айырылатын болса, ол бәрінен айырылады. Мысалға Мұхтар Әуезовтің көксүрек деген әңгімесі бар. Көксүректегі концепция не? Кез келген жазушы бір әңгімені жазған кезде, ақынды өлең жазған кезде сол арқылы бір ой айтқысы келеді. Менің ойымша, көксүректің идеясы әр жаратылыс өзінің болмысын фытыратын сақтау керек деген идея бар ол жерде. Енді шармада қандай мәселе бар? Түс тағысы қасқырды адамдар әкеп үй жануары етпекші болып әрекеттеніп көреді. Оның соңы трагедияға барып соғады. Қандай трагедияға? Шармада көксүрек баланы жеп қояды кәдімгі. Адам жеп қояды да. Енді соның түбінде негізі кінәлі адамдар ғой. Кәдімгі өзінің табиғи ортасындағы түз тағысына кеп ит сияқты қылмақшы да. Бірақ ана шығармада да айтады, қанша үйретсе де көксүрекке адалас пен арамастың айырмасын үйрете алмай қойды. Одан кейін көксүректің тағы бір ерекшелігі, адам қарап тұрған кезде ештеңе жемейді. Иттерден бөлек те, жүрген кезде құйрығын екі аяғының арасына қыстырып алып жүгіреді дегендей. Ол жаңағы көксүректің болмысы адамдардың әсерінен біраз уақыт тұншықты, бірақ кейін ол сыртқа шығып кетті. Ең соң апарып жаңағы баланың өліміне әкеп соқтырды да. Концепция неде? Кез келген жаратылыс өзінің бір болмысы болады. Ғалымдар айтады, жаратылыста фытыраты болмаған нәрсе жоқ дейді. Жапырақтың өзіне тән бір болмыс бар. Ұлтта сол болмысын сақтау керек. Оның болмысын сақтаса ғана мазмұнды сақтайды, форманы сақтайды дегендей. Сондықтан бұның астарында үлкен мәселелер жатыр. Жоқ, неден айырыламыз? Не жеңіске жетеміз? Қолмен ұстайтындай. Абай жолы шығармасын еске түсірейік. Енді мен әдебиетші болғандықтан әдебиетке қайта-қайта соға беремін. Дұрыс. Әдебиетте Абай жолы қайтқанда деген бөлімнен басталады. Сол қайтқанда деген бөлімде Абай анасын сағынып келе жатыр. Шығармада айтады, 3 күндік жолдың соңғы күніне бала шәкірт барын салды дейді. Енді анасын сағынып келе жатыр ғой. Анасын сағынып келе жатыр. Ұлжан анасын құшақтағысы кеп. Енді үш жаңағы жылдар бойы сағыныш оңай емес қой бала. 13 жасар бала. Сол аттан түсіп анасына жақындап келе жатқан кезде Ұлжан айтады, әкеңе бар дейді. Бұл енді мысалы қазіргі осы нәрсені әйелдер қауым түсіне ме? Барлығы түсіне ме? Мысалы қазақтың әйелдер. Мен ойымша түсінбейді көбісі. Әкеңе бар дейді. Әкесіне барады. Әкесіне барса Құнанбай екі адаммен бір елдің мәселесін талқылап тұр. Абаймен салқын амандасады, суық амандасады. Ой, балам, жаным деп жүгірмейді. Жүгіру былай тұрсын, жымимайды да. Бұл жерде әкенің болмысы жатыр. Ол баласын құшақтау үшін, әкесіне мақтау есту үшін Абай бір сынақтардан өту керек әлі. Абай ештеңкісі деген жоқ. Хазіреттің пәтуасын алсаң бар, шешелеріңмен амандас деп суық қана жауап қатады. Абай әжесіне қарай адымдайды. Әжесіне жақындап келе жатқан кезде Зере әжеміз қабына жүгермек маған келмей әкесіне бардау деп ұрысқансып тұрады. Бірақ жақындаған кезде шырағым, шыбыным, күнім деп шын әжелік болмысы ашылып кетеді да. Енді қараңыз, осы нәрсе не мысалы үшін? Бұл қазақтың отбасылық иерархиясы бұл. Мысалға Бауыржанды еске түсіріп көрейік. Бауыржан айтады Ұшқанияда, өмірде ұстаздардан жолым болды. Бірақ солардың ешқайсысы ренжімесін, менің әжемнің ұстаздығына татымайды ешқайсысы деп айтады. Неге? Өйткені әжесі оған дүниеге деген көзқарасты қалыптастырды. Қазақ деген кім, адам деген кім, обал деген не, сауап деген не дегеннің бәрін
бойына сіңіріп тастаған сол әжесі. Осы құндылықты түсінсек, біз адамзат баласындағы өзіміздің орнымызды табамыз. Айрылсақ біз анау жел қолаған қаңбақ сияқты бір мағынасыз бір нәрсеге айналамыз. Қазақ деген бір паспорттағы сөз ғана болады дейсіз ғой. Иә. Енді сіз айтып отырған мәселеде енді мәселені қозғап жүрген, көтеріп жүрген бәлкім енді ол мәселелерде сіз жалғыз емес шығарсыз, бірақ жаяу десек болатын шығар сізді. Бір оны айтып отырғаным бір сіз танымал емессіз. Бір Инстаграмда 4 миллион жазылушыңыз жоқ, болмаса бір поп культураның өкілі емессіз. Сөзіңіз қалың бұқараға кең тарай бермейді. Бір айтқаныңыз былайша айтқанда бір көпке жетпей жатыр. Сонда не істеу керек өзі? Мысалға мынау Мұқағали айтады, том-том болып дүкенде тұрмасақ та шаң басқан архивтерден табылармыз дейді ғой. Мұқағали сол кезде осылай космостық деңгейге шығып кететінін білген жоқ мысалы үшін. Немесе Абай айтады, мен енді білгенімді жаза берейін, ұнаса біреу алар, ұнамаса өз сөзім өзімдікі дейді да. Абай мысалы үшін осы деңгейге шығып кететінін сол кезде білді деп ойлайсыз ба? Сондықтан менің мақсатым, мен айтқан сөзімді көп адам тыңдау емес, көп адамның осын мақұлдау емес, мен өзім түсінген шындықты айтамын. Мақсатым осы. Ұнаса алсын, ұнамаса өз сөзім өзімдікі, позиция осы. Жоқ, неге танымал болуға тырыспайсыз? Танымал болсаңыз, сіз дәріптеп жүрген, құрметтеп жүрген құндылықтар кең тарамай ма? Сөзіңіз өтімді болмай ма? Абай айтады, егер атақты адам өзі іздейтін болса, тапса да таппаса да адамшылығынан айырылады дейді. Ал атақ өзі адамды іздеп келетін болса, көркіне көрік қосады деген. Сондықтан атақ деген мақсат емес ол. Және сөзіңді көп адам мақұлдап тыңдауда мақсат емес, түпкі мақсат ол емес қой. Менің бір атам айтып еді, атақ деген шатақ деп. Сондықтан ол шатаққа онша құмарлық жоқ. Және ол мақсат емес. Жақсы. Сіз бір сөзіңізде бір танымал адамдардың бір екі түрі бар деп келтіресіз ғой. Жаңағы таным ал және таны мал деген сияқты. Олардың айырмасы өзі неде сіздіңше және өзі қазір біздің қоғамда қайсы түрі көп? Менің ойымша әсіресе жастар критерийден қат шатасқанда. Қандай критерийден? Мысалға танымалдың барлығы жақсы адамдар емес та, жақсы адамның бәрі танымал емес. Демек адам елге танылса, ол өте жақсы, ол шындықты ұстады деп ойласақ қатты қателесеміз. Мысалы тарихта қанша адамдар болды, тірі кезінде ешкім білген жоқ, бірақ өмірден өткеннен кейін атағы айға шейін жетті. Ол сондай адамдар болды. Немесе атағы дүркіреген Ленин сияқты адамдар болды. Тірі кезінде бәріміз көсем деп ойладық. Ал арада 70-80 жыл өткен кезде ешкім болмай қалды да, мазақ қайланды. Сондықтан атақ дегенде өзі қызық нәрсе. Бір адамдардың атағы тірі кезінде ешкім болмайды, өлгеннен кейін шығады. Бір адамдардың атағы тірі кезінде дүркірейді, өлгеннен кейін түк болмай қалады. Ал бір адамдар тірі кезінде де өлгеннен кейін де дүркіреп тұрады дегендей. Сондықтан жаңағы біздің қоғамда қазір әсіресе ел танитын планетарлық масштабта ат шығып кеткендердің көпшілігі адамдықпен ат шығып жатқан жоқ. Айқаймен, арзан өнермен, жаңағыдай ет пен терінің арасындағы желіктіретін өнерді туғып ұстағандардың аты дүркіреп тұр. Мына YouTube-та көрілімі миллиардтан асқан роликтерді көріп шығып таң қалдым мен. Ішінде бір мазмұнды адамға ой салатын, ойландыратын, адамшылыққа шақыратын бір ролик жоқ, мен соған қатты таң қалдым. Сондықтан бір адамның бір нәрсеге адамдардың көп адамын құмартуы деген ол іштен кейін емес шын мәнінде. Мен ойымша сондықтан жаңағы ат шыққандардың ішінде кім көп десеңіз, соған лайықты емес адамдар өте көп. Жақсы аға. Енді осы орайда тағы бір осыған ыңғайлас сұрақ аға. Бір таным алатын жаңағы сіздің теорияңыз бойынша дейміз бе екен, неге ондай адамдар бір пассив, неге белсенді емес? Онымен келіспеймін. Мысалға дәл қазір осы Шымкент қаласында мынау Абайдың 38-ші қара сөзінің транскрипциясын жасаған 21 жасар жігіт бар. Қазақстанда ешкім танымайды оны. Ал бірақ ол жігіт не істеді? Абай танудың 100 жылдық тарихында ешкім істемеген нәрсені істеді. Абайдың ешкім оқымаған түп нұсқасын жарыққа шығарды 21 жасар жігіт. Ол жігіт қалай пассив деп айтасыз? Ана 5-6 беттік мәтінді оқу үшін бір жыл уақытын жұмсады, көз майын тауысты. Бірақ соның қадірін білетін
orta болмай турган сыякты мен оюмча. Бирок ал адамды белсенділігі төмен деп айтуға болмайды. Және тағы бір мәселе бар. Салмақты дүниелерді бағалау үшін белгілі бір уақыт керек. Ал жеңіл-желпі дүниелерді бағалау үшін бір 5 минут жеткілікті кейде. Бірақ оның ғұмыры ұзаққа бармайды. Мысалға мынандай бір әндер болды ғой. Қызыл өрік дейсіз ба, аспанға қараймын дейсіз ба? Дүркіреді бір кездерде. Мен ол кезде де қызыққан жоқпын, қазірде қызыққан жоқпын, өйткені оның шын мәнінде жеңіл нәрсе екенін білемін, құнсыз нәрсе екенін мен білемін. Бірақ 6 ай, 7 айдан кейін жұрт жалғады, тыңдағысы келмей қалады ғой. Сондықтан сапалы нәрселерді тануға ұзақ уақыт кету ол заңды бір жағынан. Ал енді жеңіл жерді дүниелердің мойындауы да, одан адамдардың жеруі де өте тез болады. Сондықтан жаңағы салмақты дүниемен, ғылыммен айналысып жүргендерді мен пассив деп айта алмаймын. Мәселе олардың істеп жүрген тірлігінің өте салмақтылығында шығар. Жоқ, мүмкін сіз ше, сіз неге қатты белсенді емессіз? Осылай сұрауға бола ма? Неге бір сіз өзіңіздің бір жаңағы тазы болып шалып YouTube каналыңызды ашпайсыз? Немесе тағы бір жобалар бастамайсыз, бір елге тереңірек жететін? Немесе жазғаныңыз неге журналға ғана шығарасыз? Неге кітап баспайсыз дегендей? Тәсілдері көп қой. Енді осы күнге шейін жазған дүниелерім 14 кітапқа еніпті. Оның жағы белсенділігі төмен деп айтуға болмайтын шығар. Бірақ қоғамның назары қазір жаңағы сіз айтып отқан YouTube-қа, роликтерге қатты ауып тұрғандықтан олар онша оқылмайтын шығар, қаралмайтын шығар. Бірақ егер шын мәнінде бір сол жерде бір мәселе болса, бір дәм болса, уақыт өте келе өзінің бағасын алады деп есептеймін. Мысалға, Абайдың тірі кезінде кітап жарыққа шыққан жоқ. Одан кейін Абайдың бірақ кітабы бар. Кеңес дәуірінде 30 том кітап шығарған авторлар болды. Қазір ешкім оқымайды. Ал бірақ Абайдың сол бір кітабы бүкіл қазақтың қолында, көзі қарақты қазақтың аузында, жүрегінде жүр. Сондықтан әр нәрсенің өзінің уақыты бар деп есептеймін. Жалпы өмірімде ереке. Еш нәрсеге асыққан жоқпын да мен. Мынаны істейін, мынаны былай істейін деп олай істеген жоқпын. Әр нәрсе өзінің уақыт сағатымен жүзеге асып жатқан сияқты. Шығармаларды жасырып қойып жатқан жоқпыз. Жарыққа шығып жатыр. Бірақ қазіргі қоғамға қатты қызық нәрселердің сапында жоқ шығар мүмкін. Қазір бір жеке брендинг деген нәрсе бар. Мен енді жалпы жұрт үшін жауап бермей ақ қояйын. Менің өзіме солай өзімді ұсынудың, жарнамалаудың ешқандай қажеттілігін көріп тұрған жоқпын. Болмысым, табиғатым осы. Және осы уақытта кете беремін. Бірақ ізденіс тоқтатып отқан жоқпын. Өлең, аударма, ғылыми зерттеулерді мен жасап жатырмын. Бірақ енді кез келген кезде ол тағы да айтайын жаңа қойымды. Егер бір сол жерде бір дәм болса, мазмұн болса, ол уақыт өте келе бәрі жарыққа шығады. Әбеке, осы сіздің әңгімелеріңіз тыңдап отырып, осы сіз бір қазақ емес секілді көрініп жатсыз маған керісінше. Неге бір жаңағы өмір жолыңызға да байланысты, жаңа түртіп алып едім, бір мамандығыңыз қателеспесем экономист, иә? Бұғалтыр экономист. Дәрігерлікті оқығаныңызды білеміз. Болмаса, бір қазір өзі бір жаңағы өзіңіз экономист болсаңыз, қазір елдің бәрі бір ақшасы көп деп экономикаға барғысы келеді. Дәрігерлік жаңағы оның да бір хирургияның жаңағы жақсы табыс табады деген сияқты. Сіз бір бейнеті көп, табысы аз жолды таңдаған секілдісіз да? Бір қазаққа тән мінез емес сияқты осы қазірге. Мысалға жаңағы сол мамандыққа байланысты ізденіс бар ғой. Жалпы мынау Абайдың бүкіл қара сөзінде айтатын нәрсе ол үш нәрсеге барып тіреледі екен де. Алланы тану, адамды тану және Алланың жаратқан мынау дүниесін, әлемді тану. Мысалға бірінші қараңыз, мен неге түстім? Бухгалтерлікке түстім де. Одан кейін медакадемияға оқуға түстім. Ең соңында барып осы әдебиетке, филфакқа барып оқуға түстім. Бұның бәрі сол адамның өзін өзі іздеу ғой былайша айтқан кезде. Иә рас, егер ақша көзімен қарасақ, менің хирург болған аса тиімді регет. Немесе жағы экономист болған деген сияқты. Бірақ енді негізгі менің мақсатым ол болып тұрған жоқ қой шын мәнінде. Мақсат мүмкіндігінше адамдықты ұстау, шындықты ұстау шамаң жеткенше. Ал жаңағы ақша деген жаман деп айтып жатқан жоқпын. Бірақ ол менің жаңағы критерийлерім ішінде бірінші емес те, мәселе сонда шығар. Әлгі Карл Маркс пе еді, кім еді, жаңағы сананы тұрмыс билейді деуші еді ғой. Сананы тұрмыс билеген сәттерде осы жолды таңдағаныңызға өкінген жоқсыз? Ешқашан. Бір сәтте өкінген емеспін. Ондай болған емес. Ал жалпы бір өмірде бір өкінішті сәттеріңіз қаншалықты көп? Өте көп. Мысалы? Өте көп. Бір мысал айтайын. Анам өмірден өткен кезде
мен анасы өмірден өтіп кеткен адамдарға қатты ашуландым. Неге осы анасы өмірден өтіп кеткен кезде осындай өкініш болатындығын неге айтпайды олар? Неге осыны айтпаған маған? Айналамда қанша анасы қайтып кеткен адамдар жүрді? Осындай өкініш болатындығын неге айтпаған деген бір қатты ашу болды да менде. Қатты өкінетінім жалпы анам мен өте жақын болдым мен. Мысалға бір нәрсе жазсам, ең бірінші оқып беретін анам еді. Ең бірінші баға беретін де анам еді. Анамды қатты қадірледім. Бірақ өмірден өткен кезде одан да көбірек қадірлеуге, одан да терең құрметтеуге болатын еді деп қатты өкіндім мен. Сондықтан ең бір өкініштің біреуі осы шығар. Мысалға дәл қазір анаммен бір рет кездесу мүмкіндігі үшін мен қолымда бар нәрсені ойланбай айырбастап жіберетін едім. Ал енді анасы тірі бола тұрып қадірлемейтін адамдар бар. Қоңырау шалмайтын адамдар бар. Олар түк түсінбей жүрген адамдар деп айтсам қателеспеймін мен. Ең үлкен өкініштің біреуі осы. Анасына жақсылық жасаған адам да өкінеді, жасамаған адам да өкінеді. Жасаған адам неге бұдан көп жасамадым деп өкінеді? Жасамаған адам неге жақсылық жасамадым деп өкінеді? Сондықтан өмірдегі ең үлкен өкініштердің біреуі осы. Ата-анаға қатты мән беру керек. Анасы бар адамдарға енді не насихат айтқан болар едіңіз сонда? Қасында жәннаттың есігі жүрген білу керек. Ол есік бір күні сынады. Ол есіктен бір күні айырылады. Ол есікті қайтып ешқандай ұстау орнына келтіре алмайды. Аға, сіз осы бір жазбаңызда кешеде, бүгінде, өткенде іздесең қателік көп менде деген бір Мұқағалидің сөзін келтіріпсіз. Ол қандай қателіктеріңіз? Осыны айта аласыз ба? Мысалға жаңа қараңыз, мамандық таңдаудағы қателік, бұл да қателік қой. Иә. Кейде бір істерді дер кезінде жасамайсың, енді уақыт бар ғой дейсің. Бірақ 2 жыл өткеннен кейін ол мәнінен айырылып қалады да. Дер кезінде бір істер жасайтын істі жасап тастау керек. Мысалы үшін солай өкінген сәттер көп болды. Одан кейін бір ашуланбайтын сәттерде ашуланған кездерім бар. Ең үлкен қателіктерім бір шығар. Одан кейін мынау Расул Ғамзатовтың өлеңі бар ғой. Өмір жолында қанша достан айырылдым, қанша дос менен сырт берді. Одан кейін де талай адам тапқанмен баяғы достардың орнын толтыра алмады деген сияқты. Сол кейде бір достарға сондай сәттерде эмоцияның адамы шығармын. Қаттырақ айтып жіберіп, бетін айтып жіберіп, арамыз суып кеткен сәттер болды. Жаңағы мен айтатын, мен жасаған қателіктердің ішінде бұл да бар. Бірақ бұның бәрі үйретеді екен. Қателеспеген адам дұрыс нәрсені де жасай алмайды. Сондықтан қателіктерден үйренуге тырысамыз. Бір сүрінген шұңқырға екінші рет аяқ тықпауға тырысамыз. Өзі мынандай бір қазақта бір тәмсіл бар ғой, өзі 40-қа дейін бір жаңа нәрселерді көргің келеді, жаңа нәрселерді игергің келеді. 40-тан ары қарай өзіңде барды бір сақтап қалуға көбірек тырысасың екенсің деп. Сіз де бір 40-тан арасып бара жатсыз ғой, бір не нәрсеңізді, қандай құндылықтарыңызды көбірек сақтап қалғыңыз келіп жүр? Әлде ол тәмсіл қате ма? Жоқ, келсем. Шын мәнінде мынау Пайғамбарымыз алейхиссалам да уахидің 40 жасында түсу тегін емес екенін мен түсініп отырмын. Өйткені 40 жасқа келген кезде сен жастықтың ауылынан алыстап бара жатқаныңды, қарттықтың ауылына жақындап бара жатқаныңды түсінесің, бірақ әлі қария емессің, бірақ дегенмен кешегі 25-тің, 35-тің өтіп кеткенін сезінесің осы кезде. Мұқағали былай деп айтады: «Осал өмір емес қой, 40-тамын, кешір мені, болашақ ұмытпағын, қажетіңе жараса қабылдарсың қарапайым темірдің сынықтарын» деп. Енді осы кезде мынандай бір ойлар мазалайды да мен. 40 жыл ғұмыр кештім. Өмірде белгілі бір жеткен табыстарым бар шығар. Бірақ ол көңіл көншітерлік табыстар емес та. Әлде де өз өзім дамытуды жалғастыру керекпін. Енді осы 40 жасқа келген кезде ең құрғанда айналама, отбасыма, көршілеріме беретін бойымда бір жақсылықтар бар ма, жоқ па? Еліме ұсынатындай бір нәрсе жасадым ба, жоқ па деген ойлар мазалайды. Енді ондай нәрсе жоқ болса, соны жасауға тырысу керек. Мен ойымша нағыз сондай кезеңге келіп тұрмын қазір. Өзі бір 40-ты қазақ бір 40-а деп қояды ғой. Өз 40-аның ар жағында не бар екен, нені байқайсыз? Мысалға 80 жыл ғұмыр берілсе егер адамға орташа, соның жартысынан өтіп кетіппін. 41-ге келдім қазір. Оның ар шетінде жауапкершілік, жіберген қателіктерді реттеу. Одан кейін кішкентай кезден бастап мынау орысша саморазвитие деген нәрсе бар ғой. Сол өзімді өзім дамытуға, адам ретінде, әдебиетші ретінде, тұлға ретінде осы өз өзімді дамытуға қатты мән бердім мен.
Son 30'dan asqan ekenin oyladım men. Belgil bir nəsələr düşündüm qoy, osı jetetin çıxar deyip. Biraq endi jaqında osı oydın öte qat ekenine köz jetkizdim. Oğan ıqpal etken Tolstoy. Tolstoy'ın ja ömürin son kezinde kupiya kündelik jazganda 1909 yılı. Sonda jağı bir roman bastau kerek, bir әңгіме бастау керек деген сөздер көріп таң қалдым. Ол 1910 жылы қайтыс болды ғой. Ертең азанда өліп қалуы мүмкін, ол білген, денсаулық сыр берген ол қартайған шағында. Бірақ жаңа бір үлкен бір дүние бастау керек деген сөздерді оқыған кезде мен қатты қателесіппін. Егер мынау 80-нен асып 90-ға жақындаған ақсақал осылай деп айтып атса, 40-қа ен жеткен маған не жоқ деген ой келді. Сондықтан Толстой осы тұрғыда маған қатты пайдасын тигізді. Өзі Абайға интернетте мынандай тренингтер көп қой. Бір 50-дегілердің 40-тағыларға ақылы, 40-тағылардың 30-дағыларға ақылы дегендей. 30-дағы інілеріңізге не ақыл берген болар едіңіз? Олар нені реттеу керек? 30-да болсын, сіз жіберген қандай қателіктерді қайталамау керек? Енді 30, 40, 20 деп бөліп жаруға келмейтін жар. Адам шамасы келгенше ең ұлы құндылықтың иман екенін түсіну керек. Шындық ұстану керек, әділет ұстану керек. Бұндай ұстанатын құндылықтар жалпы көп емес. Одан кейін дүние үшін, қызмет үшін, атақ үшін арды сатпау керек. Бауыржан айтады, намысты нанға сатпа деген. Намыс деген ол мазмұн, нан деген ол форма былайша айтқанда. Адамның тірі жүру үшін керекті бір азық та. Сол азыққа, атаққа, жұмысқа қол жеткізем деп арыңды сататын болсаң, онда ішкім емессің. Бұл енді 30-дасың ба, 40-дасың ба, 50-дасың ба, мен ойымша жас талғамайтын қағида деп ойлаймын. Толстойда бір тамаша әңгіме бар, мен қазақ тіліне аударған. Қысқаша мазмұны былай. Ит тойып алып, серуендеп қайтайын деп орманға келеді. Алдынан бір ішіне жабысқан бір көкжал бөрі шығады. Соны айтады, енді аштан өлейін деп тұр жаңа қасқыр. Сен қашан көрсем жүнің жылтырап, рахаттанып жүресің, тамақты қайдан аласың дейді ғой жаңа итке қасқыр. Енді бізде ит аяқ деген болады, соған жа егеміз тамақ құйып қояды дейді да күніге. Екі мезгіл, үш мезгіл. Ол үшін бір нәрсе істейсің ба? Енді үйді қоримыз дейді. Қораны қоримыз. Сол ит аяққа өздері әкеп құйып қоя ма? Иә, құйып қояды. Сен сөйлесіп, мен де жұмысқа тұрғызып берсей дейді да. Жарайды, жүр, бар бір ауыз айтып көрейін дейді. Екеуі кетіп бара жатқан кезде қасқыр иттің мойнында бір жүні жоқ жолақты байқайды да. Сол айтады, "Мынау не?" дейді да. "Мына жерде неге жүн жоқ?" дейді, "Тоқта." Ит айтады, енді түнімен қоримыз, күндізден байлап қояды дейді. Оны тоқта депті. Маған мына жұмысың керек емес. Байлаулы тұрған тоқтықтан жайлаудағы аштығым артық дейді. Орманына қарап жорта жөнелген екен дейді. Сондықтан енді осы еркіндікті жаңдай формаға қарап мазмұнды сатудан, намысты нанға сатудан қатты сақтану керек шығар. Ақылым осы дейсіз ғой негізі. Ақылым осы. Өзі Абай Қалшабек бір сұсты, қатал, бір салқынғанды адам болып көрінеді. Сізді не күлдіреді өзі? Қазақ әзілдер. Мысалға біздің қазіргі сахнада жүрген әзілдер, ол әзіл емес, ол әзілдің көлеңкесі де емес керек болса. Біз қазақы әзілдерді ұмытқаннан кейін, қазақы әзілдерден алыстап кеткеннен кейін, соларды әзіл деп ойлап қалдық. Қандай ол қазақ әзіл дегеніміз сонда? Бір мысал айтайын. Мысалға Бауыржан Момышұлы, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, мен салқынғанды суықтау көрінеді деп. Сол Баукеңнің 30 том мұраларын, жарыққа шыққан мұраларын бәрін оқып шықтым мен, бәрін дерлік. Ішінде әзіл жоқ та. Содан кейін оның шәкірті Мекемтас ақсақалға сұрақ қойдым бірде. Осы Баукеңнің мұраларын қарап шықтым, бір әзілін кездестірген жоқпын. Әзіл айтатын бет дегенде, ол кісі айтқанда оригинал әзілдер айтатын. Бір екеуін айтыңыз, қағазға түртіп алайын дегенде айтқан бір әзілі. Үйінде Мартай деген жиені, Баукең, мен үшеуміз ғана тұрамыз дейді. Ол кезде жеңгей кетіп қалған екен. Сонда Мартай оқудан келеді да, ваннаға кіріп су толтырып жатып алады дейді. Шықпайды дейді да, бір сағат, екі сағат жата береді. Біздің туалет пен ванна екеуі бір бөлменің ішінде. Сонда Баукең ол кезде таяқ ұстап жүреді. Ваннаға қарап бара жатыр еді, мен ішінде Мартай бар деп айттым дейді да. Баукең қайтып кетті дейді. Арада бір сағат өтті. Баукең таяғын тықылдатып бөлмесінен шықты. Анау әлі шыққан жоқ па депті. Жоқ, шыққан жоқ дегенім барды дейді. Жаңа таяғымен есігін ұрды. Ей деп, сенің әкең аюбай екі рет шомылған деп. Бір рет туылған кезде қатындар шомылдырды, өлген кезде мен шомылдырдым. Солардың ақысын менен алайын демесең шыққан деп айтты дейді. Міне осы әзіл. Жалпы қазақтың әзілінде бір астар жатады. Бәрін ашып бере салмайды. Сен оны алу керексің.
Düşünü göreksin. Oğan külü üçün öre gerek. Al, kazırgı əzilderde bәрі aşık. Kızıq emes. Mesela, ana koyun bastalgan kезде, sen o ne aytatınını jö bilip koyasın. Mesela, bizden ауылда Орынбек деген бір ақсақал өткен. Төмен ауылда тұрады, жоғары ауылға жаңағы ешегіне мініп тепеңдеп келе жатқан, ол кезде жас 80-ге барып қойған. Жаңа ру жағынан қайын соқ келетін бір жігіт, ой, ореке, аузыңызда тіс қамапты ғой, тіс салдырмайсыз ба деген ғой. Ей, сорын құрғыр депті. Осын өзіне зорға тамақ тауып бер жүрмін деген де. Міне қазақ азын. Сондықтан енді сондықтан мен осындай әзілдерді жақсы көремін. Ал мынау қазір теледидардан көрсетіп отқан әзілдерге жылауға болатын шығар. Жүрегің ауырға болатын шығар, бірақ күлуге болмайды оған. Әбеке, осы сіздің бір әлеуметтік желіңізді қарап отырсақ, бір үнемі бір сапарға шығып бара жатқан сияқты көрінесіз маған. Жаңағы біресе Мекемтас ақсақалға бара жатасыз деген сияқты, болмаса бір Мұқағалидің ұрпақтарына қарай сапарлайсыз дегендей. Өзі осының барлығы бір өзіңіздің жұмысыңызға қатысты бір ақысы төленетін шаруа ма? Баяғыда бала кезінде армандаушы ем, шіркін сапарлап жүрсем деп. Ана қалада жүрсем, мына қалада жүрсем, сол арманыңыз орындалған екен ғой. Сол дұғам қабыл болған екен. Шын мәнінде жұмысыма қатысты осы соңғы 6-7 жыл көлемінде мен үнемі сапарда жүремін. Одан кейін сапар деген өзі сапардың арабтан кірген сөз, оның бір мағынасы бір нәрсенің айқын көріну деген мағына, сөздік мағынасы. Сондықтан сапарда кейде сен өзіңнің мына жақтағы өміріңе сырттан қарайсың, жіберген қателіктерін саралайсың. Ал барған жерінде бұрын соңды көрмеген бір жаңа тың идеялар дестейсің, жаңа адамдармен жолығасың. Сондықтан райса айтасың, мен сапарда өте көп жүрем. Ол жұмысыма байланысты. Төлейтін сапарлар бар, өзім төлейтін сапарлар бар, аралас енді. Жақсы, жақсы. Енді оны бір жағы сұрап отырғаным, әбеке, бір қазір бір энтузиазм дейміз бе екен, қалай келтірсе болады. Бір ерікті шаруа істеу деген тым азайып кетті ғой. Бір ақсыз жұмысқа сіз айтып отырғанда бір беттегіміз келмейді. Осындай істерге бір қайдан мотивация аласыз? Бұған бір мотивация керек қой, бір ішкі жалын керек қой. Қар жауса да сөнбейтін. Мынау Йоган Кеплер деген ғалым осыдан 405 жыл бұрын мынандай бір жаңалық ашқан. Так. Ол қар ұлпаларының бір-біріне ұқсамайтындығын ашқан. Ол кісі айтқан, мынау 1 метр кубта 3,5 миллион қар болады, қар ұлпасы. Солардың өзіне тән формасы болады, қайталанбайды деген. Содан арада қанша 500 жыл өтті, осы күнге дейін формасы бір-біріне ұқсайтын қар ұлпасы табылмаған да ғылымда. Қазір енді не бір мықты микроскоптармен түсіреді. Демек, қолыңызға тисе әп-сәтте еріп кететін қар ұлпасының өзіне тән формасы бар деген сөз. Алла Тағала оны басқа ұлпаларға ұқсамайтын етіп жаратты. Енді мынандай сұрақ туындайды, сонда адамдар бір-біріне ұқсай ма деген. Мен де ойлаймын, әр адам бұрын соңды ешкімге берілмеген, бұдан кейін ешкімге берілмейтін бір ерекше қабілет қасиетті арқалап жүр. Сондықтан мен адамдармен сөйлесуден, жақсы жаңа адамдармен сұхбаттасудан ешқашан жалықпаймын. Өйткені жаңа бір Алла Тағаланың тағы бір жаратылысымен танысайын деп отырсын. Бұрын соңды ешкімде болмаған бір қабілетпен, қасиетпен контактіге түсейін деп отырсын да. Сондықтан одан қалай жалығуы мүмкін адам? Мен жалықпаймын. Ал қазірше, әбеке, немен айналысып жүрсіз? Нақты не қазіргі уайымдататын айналысып жүрген шаруаңыз? Дәл қазір жаңағы мен Толстойға студент кезімде қатты қызықтым. Мысалы, біз Толстой деген кезде «Война и мир» Анна Каренинаны көп айтамыз. Жалпы әлем әдебиетінде осы шығармалар арқылы аты шыққан рас. Бірақ білесіз бе, Толстой бұл шығармаларын қатты жек көрген. Мысалға, кеше ғана 1909 жылғы «Құпия күндер күнін» оқыдым. Ол шығармаларды оқудың қажеті жоқ деп айтады. Ол шығармаларды мен ақшамен атақ үшін жаздым. Ақшасында атағын ақ қойдым, сендер уақыттарын жоғалтпаңдар дейді мысалы. Бұны естігесіз бе? Мысалға мен күндер күнін оқыдым осын. «Исповедь» деген шығармасында айтады. Сөйтіп, қызығып осы «Исповедь» деген шығармасын аудардым мен. Мысалға Толстой осы шығармасын қатты бағалаған өзі. Сөйтіп, арада 20 жылдай уақыт өткен кезде Толстой қызық болмай қалды маған. Толстой қызық болмай қалды. Біраз әңгімелерін аудардым. Толстой туралы Лев Толстойдың «Шын сыры» деген бір мақала жаздым. Содан кейін Толстой тәмәм деп тоқтаған тұғым. Бірақ соңғы кезде қайтадан бір Толстой тартып, қазір Толстойдың өмірінің соңғы кезіндегі күнделіктері туралы бір дүниені бастадым.
жазып жатырмын. Дәл қазір айналысып жатқан жұмысым осы. Осы Толстой дегенге қазір есіме түсіп отыр. Осы Толстойға қатысты, Гетеге қатысты олар мұсылман болған, ислам қабылдаған деген бір тартысты бір сөздері бар ел арасында. Осы сіз зерттедім, қарадым деп отырсыз ғой. Осы сөздер қаншалықты рас сөз? Шында ислам қабылдаған ба, әлде қисынға келмей ме? Қандай дәлелдер бар? Енді әр нәрсені айту үшін бір дәлел керек. Оған сүйенетін негіз керек қой. Иә. Толстойдың өмірін әдебиет зерттеушілер екіге бөліп қарастырады. Бұрынғы Толстой, кейінгі Толстой деп айтады. Бұрынғы Толстой деген ол 1870 жылға шейінгі Толстой. Кейінгі Толстой деген 1870-ден 80-ден кейінгі Толстой өмірінің соңына дейін. Осы 1870-80 жылдары Толстойдың ішкі әлемінде үлкен өзгерістер болған. Ішкі әлемінде бір төңкерістер болған. Бұрынғы сенімдерінен бас тартты. Құдайды бір деп, жалғыз деп мойындады. Сөйтіп жан-жақтан ақиқатты, шындықты іздей бастады. Жаңа мен айтқан Лев Толстойдың шын сыры деген мақаламды мен былай деп аяқтағам. Өмір асау дария, адамның дарияға жіберілгендегі мақсаты ағыспен ағу емес, жағаны табу. Толстой да бар күшін сарқып, ақыл күшін сарқып, шындықты табуға ұмтылды. Бірақ оны тапты ма, бұл үлкен мәселе. Мен оны білмеймін деп аяқтағам. Сондықтан мен нақтымын мұсылман деген дәлелін көрген жоқпын. Бірақ шындықты іздегеніне куәмін. Оның дәлелдері жетіп артылып жатыр. Маған Толстой осы шындыққа деген махаббатымен құнды. Гетеше, Гетеге қатысты. Гетені мен шынды айтайын, оның зерттеген жоқпын, ол туралы нақты айта алмаймын. Жақсы. Сіздің жазған сызғандарыңызға қарап отырсам, бір Ахмет Байтұрсынұлымен бір сұхбатыңызды кезіктіріп қалдым. Өзі мұндай ой қайдан келіп жүр? Өмірде жоқ адаммен сұхбат. Жалпы әдебиетте бар үрдіс бұл. Иә, сондай жанр. Әлем әдебиетінде бар бұл нәрсе. Студент кезінде бір Абаймен сұхбат құрып тырнақшаның ішінде. Өте сәтті шықты, өкінішке орай жоғалтып алдым ана қолжазбаны. Содан кейін Байтұрсыновтың жаңағы қазақтың бас ақыны деген мақаласы бар. Біз енді қазір бәріміз Абайды қазақтың бас ақыны деп айтып жүрміз ғой. Бірақ оны тұңғыш рет ғылыми негізде баға берген адам Ахмет Байтұрсынов. Біз қазір бәріміз сол кісінің әңгімесін қайталап жүрміз былайша айтқан кезде. Сондықтан сол осы мақалаға сүйене отырып мен сұрақ қоямын. Ахаң жауап беріп жатқан сияқты, сондай бір формада бір дүние... Жауапты шығармалардан іздейсі ғой? Иә, бір ғана мақаладан алдым. Жаңа қазақтың бас ақын деген. Сондықтан бұл бір қызығушылық болды. Және оқырмандарға өте түсінікті болу үшін, жаңа мақаланың ішіндегі ең негізгі идея арқалап тұрған сөйлемдерді бері қарай шығардым да. Мақсат сол. Оқырмандарға бір қарапайым қылып жеткізу. Өйткені жұрттың бәрі ғылыми мақаланы оқып, жаңа ақжем қылып оқитын деңгейде емес қой. Сондықтан бұл қарапайым студенттерге... Мен студент кезімде жасаған бұл нәрсені. Сол студенттерге бір түсінікті болу үшін жасалған дүние еді. Бұл мен ойлап тапқан нәрсе емес, жалпы әдебиетте бар нәрсе бұл. Ал қазірше бір өмірде жоқ қандай тұлғалармен сұхбаттасқыңыз келер еді? Мұхаммед Али. Оларға не сұрақ қояр едіңіз? Сұрақ көп қой оларға. Мысалы Махамбет шіркін бір көрсем, сұхбаттасып жүздессем деп армандаймын. Мысалы Мұхаммед Алиді қараңызшы. Мынау Американың қара тәнділерді адам орнына көрмей кемсітіп отқан дәуірінде өмір сүрді. 20-дан енді асқан жігіт. Дәл сол кезде ол сахнаға шықты. Сахнаға шыққан кезде ол әлемнің сахнасына шықты да бүкіл әлем көрерменге айланып кетті. Сондай ерекше тұлға. 20 жасар жігіттің осы нәрсені қалай түсініп үлгерді, қалай бұл деңгейге жетті деген нәрсе өте қызық маған. Мысалға былтыр Абайдың ауылында болдым, Жидебайда болдым. Сонда Семейден 170 шақырым жердегі айдаладағы бір қазақтың шалы. Кембриджде оқыған жоқ, Оксфордта дәріс тыңдаған жоқ, бірақ бүкіл әлеммен сұхбат құрып отыр. Сол кезде мына нәрсені түсіндім мен. Абайдың бұндай болатын себебі Алла Тағала оны солай қылып жаратып қойғанда. Қанша тыраштансаң да ондай бола алмайсың. Сондықтан Мұхаммед Али де сондай, Алла Тағала оны ерекше қылып жаратып қойған. Бірақ енді мәселе сон ұстады ғой ол жігіт, жап жас болса да. Мысалға Вьетнамға соғысқа барған жоқ. Айтты, менен 10,000 мильде жатқан вьетнамдықты не үшін өлтіру керек мен? Өлтірмейін деді. Әлем чемпион деген атағынан айырды. Штраф салды, түрмеге қамайтын қауіп болды ол жерде. Бірақ соның бәрінен қорққан жоқ, өзінің позициясын ұстап қалды. Сондықтан мұны маған қызық тұлғалардың ішінде Мұхаммед Али бар, Абай бар, Бауыржан Момышұлы бар.
бауыржандар бір қиын бір замандар тәрбиелеп шығарған адам ғой енді. Өзі неге Ахметтер, сол бауыржандар, бір мұхтарлар тумай жатыр қазір? Бірінші жаң бауыржанға кішкене тоқталайық. Бауыржанның тұлғасында біз мән беруге тиісті мынандай үлкен мәселе бар. Кеңес дәуірінде қазақ халқы кішкене шеттетілді. Кеңес дәуірі демекші, 3 ғасыр бұратана халық. Атымызды өзгертуге тырысты, затымызды өзгертуге тырысты. Жалпы бізге жасалған әр түрлі құлықтар болды, айлалар болды. Сондай кезеңде Бауыржан деген бір батыр шығады. Жаңа менсінбей жүрген ұлттың өкілі соғыс тұра алмаған айтып беріңіз деп соңынан жалынып жүгіріп жүреді. Бауыржан кругом шагом марш дейді. Айтпайды. Бір ай жалынады, бір ай. Неге жалынып отыр? Өйткені ананың ерекше болмысын танып қойды Александр Бек. Содан кейін Бауыржан айтады, мен оны сынадым дейді. Әртүрлі қиын жерлерге жібердім. Содан жа қайтпайтын мінезі үшін жарайды айтайын деп келісін дейді. Және соғыста Волоколамское шоссе деген кітап жарыққа шықты. Ол кітап бүкіл әлемге тарап кетті. Мысалы Фидель Кастро ана кітапты оқығаннан кейін мына кітаптағы Бауыржанмен бір жүздесем деп армандаған. Бұл факт, тарихта бар нәрсе. Ташкент қаласына келгенде айтқан бұл әңгімен Фидель Кастро. Сондықтан Бауыржан сондай езілген ұлттың қараңыз, 16-шы жыл, одан кейінгі 28, 29, 30, 31, 32-ші жылғы зардаптар, одан кейін репрессия, соғыстан еңсесі езіліп жаншылған халықтың ішінен Алла Тағала жандай жарқ еткізіп бір найзағай сияқты тұлғаны шығарды. Және ол тұлғаның атақ даңқынан көп адамдар қорққан, қызғанған, мысалы Жуков қызғанған. Бұл тұлға қазақтың еңсесін көтеріп жіберді сол кездегі. Қазаққа бір рух берді. Сондықтан міне Бауыржанның осы рөліне қатты мән беруіміз керек. Жа өзіңіз айтып отқан мысалға Міржақыптар, Ахметтер олар енді барлығы әлемдік деңгейдегі адамдар ғой. Қазір жоқ деп айтуға болмайды менің ойымша. Бар, тануға, түсінуге, көруге уақыт керек. Мен жоқ деп ойламаймын. Жақсы екен. Соғыста қорықтыңыз ба деген сұрақ қойған кезде, енді білесіз ғой, Баукең ол кісіге, ол адамға жалпы сұраққа бір жатып кеп ашуланды деген сөз бар ғой өзі. Батырға да жан керек қой дегендей. Осы сіз неден қорқасыз? Сіздің қорқынышыңыз бар ма? Қорқыныш бар ғой. Алладан қорқам бірінші кезекте. Өзімнің жасаған қателіктерім қайтып айналып келіп соғатын зардаптарынан қорқам. Мысалы жаңа айттым ғой, әр адамды Алла Тағала ерекше қабілетпен жаратады. Сол қабілеттер шын мәнінде толыққан жарыққа шығарып кете аламын ба, кете алмаймын ба деп қорқам. Алла Тағала ұрпақ берді, оларға лайықты тәрбие бере алып жатырмын ба, жоқ па, ол да бір ойланатын мәселе. Сондықтан қорқатын нәрселер бар. Бір өмірдегі бір басты ұраным шындық деген сияқты сөздеріңізді кездестірдім. Өз өтірік айтқан кездеріңіз қаншалықты көп? Шама келгенше шындықты айтуға, ұстауға тырысам. Мүлде өтірік айтпаймын десем, ол өтірік болады. Ондай кездер болды. Абай аға, сіз не нәрсеге дайын емессіз? Көп нәрсеге дайын емеспін. Өте көп олар. Мысалы? Өлімге дайын емеспіз. Мысалы, сондай адамдар болған тарихта. Бүгін кетем десе де дайынмын деп, сондай сенімен айтқан. Ондай дайындық жоқ. Олай айтатын себебім, шын мәнінде лайықты өмір сүрдік па, сүрген жоқ па, үлкен сұрақ бар да. Сондықтан оған дайын емеспін мен. Керісінше, не нәрсеге сіз дайынсыз? Өзімнің білген, түйген нәрселерімді айтуға дайынмын, бөлісуге дайынмын. Оған енді өмірлік тәжірибе бар деп ойлаймын. Қазақ айтады, көре-көре көсем боласың, сөйлей-сөйлей шешен боласың дейді. Сондықтан білген нәрселерді бөлісуге дайынмын. Әр мұғаліммін ғой. Мұғалімдікті әкелген шығар бұған. Абай аға, сіз өміріңіздің қай сәтінде көбірек бақыттырақ едіңіз? Балалық шақта. Анамның қасында жүрген кез, айдаладағы төрт үй қойшы тұратын Адамтас жайлауында менің ең бақытты сәттерім қалды. Кейін ойладым, неге сол сәт сағына берем деп, сөйтсем ол кезде жүрегім таза екен. Сол балалық шақтағы таза жүрек сағынады екесін. Риясыз сені жақсы көретін, сені еркелететін ананың мейірімін сағынады екесін. Абай аға, сіз ешқашан айтқыңыз келмейтін бір сөз бар ма?
Бар. Бар ондай сөздер. Оны айтпаймын мен. Сиз үчүн эң кымбат нерсе не? Иман. Сиздин эң үлкен уайымыңыз не? Лайыкты адам болуп келдик. Адам болуп кете аламыз ба? Депрессияга түшкөн кезиңиз болду му? Болду. Калай чыктыңыз? Ойланасың, сараптайсың. Алладан жардам сурайсың. Бурун ойлошум, жагы адамдар депрессияга түшүп калыпты. Бир ойго камалып алып десе, не чыгып кете самай ма деп. Ал эн сондай сынактын ишине түшүп калсаң, ал оңой болмайды экен. Өткөн биз әлсиз болго шын мәнде, әлсиз биз. Ондай кездер болду. Алланын жардамы менен чыктык. Сиз гаршка ушатын болсаңыз, серк кылып касыңызга кимди алып кетер едиңиз? Токтор Абубакыровду. Жакшы. Сиздин бир кабыл болатын бир гана дугаңыз болсо, кандай дуга жасайт экенсиз? Алланын ыраазылыгын бер деп сурайт экенмин. Өмүрүңүздүн соңку бир гана сагаты калган болсо, аны кайда жумсайт экенсиз ал сагатты? Изгиликке, жакшылыкка, карыздардан кутулууга. Бакыт деген не сиз үчүн? Алланын ыраазылыгы. Бактысыздык дегенче? Алланын ашуу. Сиз сагынатын адамдар көп ба? Көп. Мынау Төлеген Айберген ағамыз сол сағынышты қат сезінген. Әр сезімнің орны бар. Мысалы, мына ұмыту деген сезім бар ғой. Сіз өзіңіз ойлаңызшы. Ең жақсы көретін адамыңыз қайтыс болды да, соны ұмыта алмасаңыз қандай қасірет, е? Бірақ уақыт өте келе сіз ол жеңілдейді, ұмытасыз. Сонда ұмыту дегеннің өзі нығмет та. Ал енді сағынышты қазақ әдебиетінде Айберген деп жеткізіп жырлаған ешкім жоқ. Мен сағынатын адамдар өте көп, соның ішінде қат сағынатын адам ол анам. Одан кейін балалық шақтағы достарың қазір жан жаққа тарап кетті ғой енді. Соларды сағынасың, балалық шақты сағынасың. Ондай адамдар көп, Құдайға шүкір. Абайға керісінше, сізді сағынатын адамдар көп па, қалай ойлайсыз? Бар деп ойлаймын. Көп емес. Көп па, аз ба білмеймін, бірақ бар екеніне күмән жоқ. Сіздің ең үлкен өкінішіңіз қайсы? Орынсыз адамдарды ренжіткен сәттерге өкінесің. Одан кейін жаңа бағана хабардың басында айтқан, анаға жақсылықты көбірек жасау. Үлкен өкініштің бірі сол. Сіз үшін патриотизм деген не өзі? Мысалға, жаңа Бауыржан 41-ші жылы осы орта азиялық офицерлердің бәрін қайтару туралы жаңағы бас штабтың шешімі болған. Сол жерде бәріміз қуандық дейді, Мәлік Ғабдуллин айтады. Бұны «Ақиқат пен аңыз» деген кітапта айтады. Қалай қуанбайсың? Ауылыңнан 1000 шақырым жерде, орманның ішінде тізеден қар кешіп, толарсақтан саз кешіп, оқ пен оттың арасында жүрміз. Елге қайтасың дегенде қуандық дейді бәріміз. Бәріміз қуанып, жүздеріне ғана қуаныш жасыру мүмкін емес. Ана жерде бір қазақ отыр. Жаңағы түрінде ешқандай өзгеріс жоқ. Бір қарағанда көз көзіме түсіп кетті, ана көздерінен ине шашырап жатқан сияқты. Ол өзі танымайды екен, ол Бауыржан момышында. Сонда Баукең былай деп айтты бір кезде, орнынан тұрып дейді, Мәлік Ғабдуллин айтатын. Мен қазір отбасымнан 1000 шақырым жерде жүрмін елімнен. Мен барғым келеді, бірақ отбасыдан бөлек, ол отбасыңа деген махаббаттан бөлек парыз деген нәрсе бар. Мен осы қазақтың азаматымын. Егер осындай қиын шақта кететін болсам, жігіт ретінде менің ар намысыма дақ түседі. Сондықтан ол штабтағылар да адам шығар, біздің тілегіміз жеткізіңіз, біз мына қиын кезде кетпейік бұл жерден деп айтты. Анаған қарсы бір нәрсе айтуға мұршамыз болған жоқ дейді да, жаңа Мәлік Ғабдуллин айтады. Сол тілек штабқа айтылып қап кеттік дейді ғой сол кезде. Кейін Ғабдуллин айтады, сол жол кетіп қалғанда Бауыржан да анау жаңағы панфиловшылардың атағы да өйтіп шықпас еді дейді. Бір даналық болған екен дейді да. Міне отан сүю деген осы менің ойымда. Одан кейін тағы бір мысал есіме түсіп отыр. Біздің ауылда бір кісі 600 қой қарыз болып қапты үкіметке. Сонда сақбоз директор сол ауылдың ақсақалдарымен жолыққан кезде, қозы тоқты деп бөлмейміз, басын толтырып берсеңіздер мына жігітті түрмеден ақ қаламыз деп. Ол да енді бір қазаққа тән жақсы мінез ғой. Ауыл сонда әкем айтады, серік деген ағайынмен бірге трактордың телешкісімен жаңа ауылдан жаңа мал жинап жүрміз дейді. Бір Айынтан деген жеңгеміз бар еді,
şettiği bala şağasımen jesir qağan bir jengemiz. Sol üyge soqpay ötüp bara jatırık, ey mırzağa bergendir dep şaqırdı deydi bizdi. Bardık, bargan kezde bir fayt, nege menin üyime soqpay aynalıp öttündör, jesir dep oyladınlar mı? Jesir boğan men mına şaŋıraq terbetip oturum go. Artındar ana bir toqtın dep toqtın körsötti. Bir nese aytuğa murşamız kelgen joq, al bir toqtısın artıq deydi. Sonda ol bir şaŋıraqtın namısın çıkpay otur da, jağa anamız. Al jigitler bar go. Bir şaŋıraqtı terbetamayt, tizgin ustayamaytın jigitler bar. Sol jigitten mına äjemiz miŋ esе artıq. Otan süyü degen sol otbasına adamdıq pen qarım qatnaşsaw көршілермен дұрыс қарым-қатынас жасаудан басталатын шығар. Сіздің өмірдегі ең үлкен қателігіңіз қайсы? Нені айтқан болар едіңіз? Қателіктер өте көп. Оны жаңа басын шет жағасын айттым ғой. Енді жиі қайталанған жастық шақтағы қателіктер бір нәрсе дер кезінде жасамау. Керісінше, ең үлкен жетістігім осы өмірдегі деп нені айтқан болар едіңіз? Өмірдің өте серьезді нәрсе екенін ертерек түсінген сияқтын. Абайға соңғы сұрағым, сіз өмірден өткен соң ел сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз? Біздің мынау осы оңтүстік өңірінде бір ауылға ат шыққан бір ұры қайтыс болған екен. Соның жаназасында қандай адам еді деп сұрайды ғой. Сөйтіп жақсы адам дейін десе бәрі біледі ұры екенін. Сонда бір құрдас айтқан екен, малға болмаса адамға зияны жоқ еді ғой деп. Сол ішкімге зияны тиген жоқ. Жақсы жігіт еді, ішкіме зияны жоқ еді деп айтса, сол үлкен табыс шығар мен үшін. Өз ойыңызды бір айтсаңыз. Арпа бидей ас екен, алтын күміс тас екен. Көрдік қой дүние деген иттің көтін. Болды. Жақсы. От па? От. Отты көрген кезде ашу еске түседі менде, ашу. Жалпы ашу деген бір ғалым айтқан сөзі бар. Ойланып, сабыр сақтап тұрып айтқан сөзіме еш уақытта өкінген емеспін. Ашуланып тұрып жасаған ісіме, айтқан сөздеріме еш уақытта риза болған емеспін. Міндетті түрде өкініп отырдым деген да. Сондықтан жігітке жақсы шақта от керек шығар. Бірақ егер ашу деп қабылдайтын болсақ, онда бұның денсаулыққа, адамның өміріне, адаммен қарым-қатынасқа деген зияны шаш етектен. Жақсаң да билік шырағын, татсаң да дәмнің құнарын, қабірің соңғы тұрағын, қабірің соңғы тұрағын. Хорошо. Мен мынандай бір сөзім бар. Қазір базарда жеміс жидек көп. Сырттары жылтыр болғанмен дәмі жоқ. Қазіргі адамдарға қатты ұқсайды деген. Мен мына тәпен нан дейміз біз бұны. Мен осы тәпен нанның дәмін әбден татқан адамның бірімін. Менің анамның жапқан нанын жеп, бір әбі деген ағамыз айтып еді, қордақ жегеннен кем болған жоқ деп. Сол қымыздың оригиналын, айранның ең құнарлысын, тәпен нанның ең тәттілерін жеп өстік қой. Сондықтан балық шақты еске түсіріп отыр. Және мынау Толстойдың жұмыртқадай бидай деген бір әңгімесі бар, Бөкейхан аударған қазақ тіліне. Сонда бір жұмыртқаның көлемінде бидай тауып алады ғой бір адамдар. Бұл не дейді та бұл? Бидайға ұқсайды, бірақ дәу жұмыртқадай. Бір ақсақалға апарады, ол мен емес, менің әкем біледі деп, о бір жүзден асқан бір ақсақалға апарады. Анан көріп жылайды да, бар екесің ғой деп. Біздің кезімізде адамдардың мінезі ірі болушы еді. Кесек мінезді болушы еді, сол кезде бидай да осындай еді. Енді қазір сендердің мінездерің майдаланды, өздерің де майдаландыңдар, сендердің бидайларың мынандай болып қалды деп анан ұстап тұрып жылады деген бір әңгімесі бар. Сондықтан маған табиғи болмыс тазалықты еске түсіріп тұр. Асқар Сүлейменовтің сөзі бар, келер қазақтың ішетін уы мен балды абай деген. Сол сөз еске түседі, одан кейін абай деген қазаққа Құдайдың берген бір бағы. Айттым ғой, жақында ғана біздің Шымкенттің жаңағы ғалымдары Абайдың қара сөзінің түп нұсқасын, транскрипциясын жасады. Және оны Абай шығармашылығының ең шоқтығы
квинтэссенциясы деп бағалады. Сондықтан Абайды әлі тани береміз, қаза береміз. Тұлға тану үш кезеңнен тұрады дейді ғалымдар. Мифтік кезең, аңыз әңгімелер тарайды. Көркемдік кезең, ол туралы шығармалар жазылады. Абай жолы мысалы үшін. Одан кейін ғылыми кезең дейді. Ғылым осы үш кезеңнің бәрін әуезов бізге жасап берді. Енді Абайды мақтай беріп тоқтату керек те, танып игілігімізге пайдаланатын кез келді. Мақтауды шегінен асырып жібердік. Жақсы. Алланың құлы мына өмірге келді. Адам болып келді. Енді адам болып кетсем деп армандайтын бір қазақтың баласы. Рахмет аға. Осылай бір ашылып әңгіме айтқаныңызға алғыс білдіреміз. Өзі әңгіменің соңында бір бата сұрайтын әдетім бар еді. Бір бата беріңіз бізге. Сөзіңіз өтімді болсын. Жаңа мен айтқан құндылықтар, иман, шындық, әділет сізге нәсіп болсын және сіздің ұрпақтарыңыздан да алшақ болмасын. Әумин. Бәрекелді абай аға, көп-көп рахмет. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет сізге.